Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен ерекше тандыр самсаның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ұнап жатырса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең алдымен жылы сүтімізге тұзымызды, сұйық майымызды және жұмыртқаны салып, араластырып аламыз. Бірдей пішінді самсаны жасап жалыққан болсаңыз, осы видеодағыдай дөңгелек тандыр самсаны жасап, отбасыңызды таң қалдырыңыз. Дайын болған сұйық массамызды ұнымызға құйып, жұмсақ қылып қамыр илейміз. Қамырымыздың бетін жауып, 20 минутқа тұндырып қоямыз. Ендігі кезекте салмасын дайындаймыз. Фаршымызға жуамызды ұзынша қылып турап, ішіне саламыз. Және картобымызды да жіңішкелеп, ұзынша етіп турап, оны да салмамызға қосамыз. Көк жуадан менде ас көк, сіздерде басқасы болса да бола береді. Енді оған тұз бұрышымызды қосып араластырып аламыз. Жаймамызды бірнеше бөлікке бөліп, домалақтап қойып қоямыз, дайындап. Дайын болған қамырымызды оқтаудың көмегімен жіңішке етіп жайып аламыз. Енді оның үстіне салмасын салып, дәл видеодағыдай орап шығамыз. Және видеодағыдай екі шетін бір-біріне қосып, осылай бөгіп шығыңыздар, арасы ашылып кетпес үшін. Дайын болған самсамыздың үстіне жұмыртқаны жағып шығамыз. Және оның үстіне күнжіт себуді ұмытпаңыздар. Пешімізге 150 градуста 25-30 минут пісіріп аламыз. Достар, сіздер өздеріңіздің пештеріңізге қарай көріңіздер. Мен 25 минут пісіріп алдым. Мінекей біздің самсамыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады, достар. Сіздер де жасап көріңіздер. Ас болсын баршаңызға.